Армысыздар, жетсу арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сұрды отармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Өткенді есеп, болашақ табыс кепілі. Бүгін Қаратал ауданының әкімінің есептік кездесу өтті. Кеңеске облыс әкімі Амандық Баталов қатысты. Қазір мен нәтижесін көріп отырмын. Айтып отырсыңдар, бітпестенбеген жұмыстар істеле бастады. Шекара шебіндегі Шалғай қосаудан халықмен кездесті. Нұр Отан партиясы орталық аппаратының кадр саясаты департаментінің директоры Руслан Жұманов Райымбек кеген аудандарын аралады. Жұмыстың жаңа тәсіліне көшіміз керек. Бұрынғыдай жалпыға бірдей жұмыс болмайды. Әр страта, әр әлеуметтік топпен жеке-жеке жұмыс істеуіміз керек. Кәсібі жоқтарға көмек. Еңбек бағдарламасы бойынша Алматы облысына 86 грант бөлінді. Тірлік еткісі келетіндерге тірек. Өз ісін ашам, немесе өз ісін жаңадан жұмыс жасайым деген жағдайды үлкен қолдау деп ойлаймыз. Қараталдықтар қуана берсе болады. Биыл көптен күткен аудандық аурухана құрылысы толығымен аяқталады. Және бір жаңалық, Үштөбеде дене шынықтыру сауықтыру кешені салынады. Газдандыру жұмыстарының да алғашқы кезеңі бастау алмақ. Жергілікті халықты қуантқан Ақжолтай хабарлар бүгін аудан әкімінің есеп беру жиынында айтылды. Қорытынды басқосуға облыс әкімі Амандық Баталов арнайы барып қатысып, алдағы мақсат межелерді белгілеп берді. Қараталдықтар асыға күтіп жүрген игіліктің бірі табиғи газ. Аудан халқының көмір тасып, от жағу машақатынан құтылар күні алыс емес. Бүгінге қала маңына магистралдық газ құбырлар жүйесі жеткізіліпті. Құрылысын жобалау жұмысы да қатар жүріп жатыр. Жалпы газдандыру үш кезеңмен атқарылмақ. Амандыға басылы, өзіңіздің тікелей бақылауыңыздың арқасында газдандыру қарқынды жүргізілуде. Модульді қазандықтарды қосу үшін жобалық сметалық құжаттамасы әзірлікте. Жоспар бойынша алдымен Үштөбе қаласына көгілдір отын келеді. Үш кезеңмен ретмен жүреді. Өткен 12 айдағы аудан жетістігі инвестиция 8 миллиард 688 миллион теңге тартылыпты. Айтарлықтай жетістік, бұрындары салада мұндай көрсеткіш болмаған. Биылда бұл жұмыстар ілгерілемек. 2020-2025 жылдарға 8 инвест жоба әзірленіпті. Қуаттылығы тәулігіне 595 мегаватт күн электр станциясы, жылына 4488 тонна ет шұжық өңдейтін кешен, 15 мың бастық мал бордақылау алаңы іске қосылады. Аудандағы Секвоя плюс мұнай өңдеу зауыты да жаңғыртылмақ. 18-19 год. Зауытты жаңғыртып іске қоссақ деп отырмыз. Қуаттылығы жылына 20 мың тонна өнім шығарады. 30 жаңа жұмыс орны ашылады. Тартылған инвестиция көлемі 240 миллион теңгені құрайды. Жерұйық Жетісудың бір өзенін бойлай қоныстанған өлкеде ауыл шаруашылығы да ілгерілеп келеді. 2019 жылы агросекторда 29 миллиард 688 миллион теңгенің өнімі өндірілген. Соңғы 4 жылда қызылша алқабының көлемі ұлғайған. Алғаш 560 гектардан басталса, қазіргі күні 1300 гектар. Өсім 3 есе. 2019 жылы тартылған инвестиция көлемі 992 миллион теңге. Өндірілген жалпы өнім көлемі 29 миллиард 688 миллион теңгені құрады. Ауданда 5 сервистік дайындау орталығы бар. Оның ішінде 3 қант қызылшасының саласында, 1 күріш бағытында, 1 арлас, 2 және қант қызылшасына бағытталған. Есептік кезеңнің нәтижесі жаман емес, десе де қараталдықтарды әлі де атқарылуы тиіс жұмыстар күтіп тұр. Кәсіпкерлік көкжиегін кеңейту, жылыжай жұмысын жолға қою керек. Сарыбұлақ, Көкпекті, Оян елді мекендеріндегі апатты емдеу мекемелерін қалыпқа келтіру қажет. Ал аудан халқын алаңдатқан мәселе сауықтыру кешенінің жоқтығы. Ескелді ауданы, Көксу ауданы, Жансүгіров, Сарқанд ауданында фок бар. Қыс кезінде біздің жастарымыз ересектер ойнайтын баратын жері жоқ. Соған фок мына планда жоқ. Сондықтан сол фок жасауға көмектессеңіз. Облыс әкімі тұрғындар өтінішін бейжай қалдырмады. Бірден аудан әкімі мен облыстық құрылыс, экономика және бюджетті жоспарлау басқармасына тапсырма берді. Енді Үштөбелік жастар жаңа спорттық кешенде шынығатын болады. Давай включите проектирование. Хорошо. Сейчас вот это там Жомар. Вот уточнение будет погоду по свободным остаткам. Соған неге фокка на проектирование выделить это?
Көпті қуантқан тағы бір жаңалық аудандық аурухана. 160 орындық емдеу мекемесінің құрылысы ұзақ жылға созылып кеткен еді. Облыс әкімі жауаптыларға осы мәселені биыл аяқтауды тапсырды. Жөндеу жұмыстарын толығымен бітіріп, ел игілігіне өткізу қажеттігін айтты. Окончательно уже принимать решение. Айрат, мен тыңда. По больнице давай решайте, кому управление здравоохранения тоже самое. Сколько уже? Яд полда. 2020 жылы ауданда қоныстойы көп болады. Қазіргі күні 1145 адам үйге зегінде тұр. Баспанамен қамту бойынша Штөбеде 30 пәтерлі жалгерлік үй, 40-60 пәтерлі үйдің жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Студенттер үшінде жаңалық бар. Осы оқу жылында Бастөбе сервистік техникалық колледжіне 50 орындық жатақхана қолданысқа беріледі. Жалпы қараталдықтардың есептік кезеңіне халық та, аймақ басшысы да дән риза, оң бағалады. Әйтсе де қараталдықтарды қарап отырмау шақырды, алда әлі де атқарар істер көп. Камшат Мұхамеджан, Жаслан Шынкенже, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Өңірген Нұр Отан партиясы орталық аппаратының кадр саясаты департаментінің директоры Руслан Жұманов арнайы сапармен келді. Жұмыс барысында ол Райымбек, Кеген, Ұйғыр аудандарының тыныс-тіршілігімен танысып, тұрғындармен кездесті. Оларға халық ұйымының басты бағыттары туралы егжей-тегжейлі түсіндіріп, алдағы партияның саяси науқаны жайлы сөз етті. Сенім, диалог болашаққа нық қадам. Нұр Отан партиясының жет серпіні. Партия жұмысын жүйелі жаңғырту бағдарламасы. Арнайы топ райымбектіктерге мақсат міндеттерін түсіндірді. Нұр Отандықтардың басты ұстанымы әлеуметін арттыру. Халықпен кері байланысты күшейту, партиялық кадрлік, сапалы резерв жасақтау. Біз қазір халықпен жұмыстың жаңа тәсіліне көшуіміз керек. Бұрынғыдай жалпыға бірдей жұмыс болмайды. Әр страта, әр әлеуметтік топпен жеке-жеке жұмыс істеуіміз керек. Мысалы, егде адамдар, көп балалы әйелдер, жастар, ерекше қажеттілігі бар адамдар, әр топтың өзіне тиісті, өзіне тиесілі бір проблемалар бар, мәселелер бар. Соларды анықтап, соларды шешсек, бұл да біздің жұмыстың бір нәтижесі болады. Сапар Қарасаз ауылдық округінде жалғасты. Ақиғақын Мұқағали Мақатаевтың туған жері. Зиялы топ рухына тағзым етіп, мемориалдық музейіне арнайы бас сұқты. Тұлғаның өмірімен өнер жолынан мәліметтерге қанықты. Орталықтың мұрағат қорында 1200-ге жуық жәдігер бар. Нарынқұл десе, Қарасаз десе, Мұқағали атамыз осы туған жері бірден әр қазақтың есіне түседі. Әрне жылдан жылға бізге көрермендер көптеп келуде. Жаңадан келген жәдігерлерді айтатын болсақ, бұл Мұқағали Мақатаев атындағы халықаралық қоғамдық қордың ұйымдастыруымен кейінгі жыр жинақтары осы кейінгі экспонат ретінде алынды. Енді әлі де ақынның бұрыннан сақталған қол жазбалары бар, енді оны болашақта ақынның 90 жылдық мерейтойына арнайы алып келіп, осы музейге қоямыз ба деген ұсыныстар түсіп жатыр. Оқушылармен тығыз байланыстамыз, осындай 12-13 топ музейімізді әр тілде, қазақша, орысша, ағылшын тілдерінде, керек десеңіз Қытай, басқа шет ел тілдерінде таныстырамыз. Сарыжаз кәсіптік техникалық колледжінің 60 жылдық тарихы бар. 150 жеткіншек 6 мамандық бойынша білім алып жатыр. Руслан Жұманов бастаған азаматтар оқу орны тыныс-тірлігімен танысты. Нұрсұлтаннан келген Нұр Отан партиясы өкіліне аудан тұрғындары өз ұсыныс-тілектерін жеткізді. Яғни жыл санап Райымбек ауданында мүмкіндігі шектеулі азаматтардың саны артып келеді. Бүгінгі таңда олардың көрсеткіші 900-ге жеткен, ішінде 100-ге жуығы бала. Сондықтан аудан халқы аймақ орталығында, ауылдық округтерде 16 орталықтары ашылса дейді. Тағы да бір мәселе бар. Онда жұмыс істейтін кадр тапшылығы байқалады. Жұмыс барысында партия мүшелері аудандық орталық ауруханасы ұжымымен кездесті. Медицина мамандары үшін ортақ проблема – баспана. Және бір өтініш жасады. Аурухананың күндізгі бөлігін жаңарту жұмыстары келер жылға жоспарланыпты, кезектен тыс басталса. Өйткені орталыққа жүгінер науқастар көп. Мекеме 27 мың тұрғынға медициналық көмек көрсетеді. Стационар бөлігі 1978 жылы салынған. Бұған дейін жалпы күрделі жөндеу жұмысы жүргізілмеген. Биылғы жылға жобалық сметалық құжаттары жасалып жатыр. 2021 жылға өзіміз күрделі жөндеу жұмысын жүргізсек деп жоспарымыз бар. Былтырғы жылдары 10 дәрігер маман тапшы болып есептелген. 2019 жылы 8 дәрігер жұмысқа орналасты. Аймақта 2,5 мыңға тарта партия мүшесі бар. Олар 47 партиялық топ, 13 бастауыш ұйымына топтастырылған. Нұр Отан партиясы орталық аппаратының кадр саясаты департаментінің директоры Руслан Жұманов олардың жылдық жоспарларымен танысты. Бағыт-бағдарын нұсқады. Артынша Ұйғыр ауданына аттанып кетті. Әмина Құдайберген, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Егін алқабына тамшылатып суару жүйесін енгізу өнімділікті 3 есеге арттырады. Ауыл шаруашылығында заманауи технологияларды пайдалану уақыт талабы. Бұл туралы аймақ шаруаларының Вали компаниясының өкілдерімен өткен ғылыми практикалық семинарында айтылды. Мамандар өңір диқандарына механикаландырылған суармалы егіншілікті қалай дамытуға болатындығын түсіндірді. Механикаландырылған арнайы суармалы көлікті таныстырып, оның артықшылықтарын көрсетті. Айтуларынша, арнайы көлікпен тамшылатып суару егін көлемін ұлғайтуға және табиғи ресурстарды үнемдеуге мүмкіндік береді. Суармалы көлік 1 гектар жерді аз ғана уақыт ішінде суарып шығады. Судың 95% өсімдіктің тамырына тікелей барады. Бұл заманауи көлікпен картоп, жүгері, қан қызылшасы тағы да басқа өнім алқаптарын суаруға болады. Тіпті бұл құрылғы арқылы суға жұмсалатын шығындарды да азайтуға мүмкіндік береді деп сендіреді мамандар. Механикаландырылған суармалы егіншіліктің мамандарын алып келдік. Олар шаруаларға түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Суармалы көлік соңғы үлгідегі технологиялармен жабдықталған. Алдынан кедергілер шықса, оны айналып өтіп жұмысын жалғастыра береді. Ал құрылғының ішкі бөліктері уақытша тоқтап тұрады. Арнайы таймері де бар. Егістікке көп су керек болса, су шашу жылдамдығын арттырып отырады. Биыл облысқа еңбек бағдарламасы бойынша 86 грант бөлінеді. Соммасы 45 миллион теңгеден астам. Бұл туралы қаладағы жұмыспен қамту орталығында өткен тренинг барысында айтылды. Аталған жиынға көппалалы және аз қамтылған отбасы мүшелері қатысты. Іс-шара жанұя көппалалы аналарды қолдау орталығының ұйымдастыруымен өтті. Бұл ұйымның негізгі міндеті азаматтарды жұмысқа орналастырып, кәсіптік білім беру, сондай құқықтық және әлеуметтік көмек көрсету мәселелері бойынша қызметтер көрсету. Еңбек бағдарламасына енгізілген жаңа өзгерісті естуге халықтың тек әлеуметтік осал топтарының өкілдері ғана шақыртылған. Анықталғандай, шағын несие беру жүйесінде олар үшін жаңа мүмкіндіктер бар екен. Былтырғы жылмен салыстырғанда, былтырғы жылы бұл кісілер алдын ала оқу керек болатын. Биылғы жылы бұл кісілер оқымай-ақ өзінің идеясын қорғай отырып, қайтарымсыз несие, немесе грант алуға үлкен мүмкіндік туып отыр. Бұл кісілер өз ісін ашам, немесе өз ісін жаңадан жұмыс жасайым деген жағдайда үлкен қолдау деп ойлаймыз. Елімізде 2019 жылдың 1990-нан бастап халықаралық жүк тасымалдаушылар үшін жаңа өзгерістер енді. Бұл жүйе автомобиль тасымалдарының рұқсат беру жүйесіне қатысты. Осыған орай Алматы облысы бойынша көліктік бақылау инспекциясы басшылығының қатысуымен Жетісу медиа алаңында баспасөз брифинг өтті. Кездесу барысында сала мамандары өткен жылы атқарылған жұмысты баяндады. Өзгертулер мен толықтыруларға баса көңіл бөлді. Мысалы, өңірде 200-ге жуық жүк тасымалдаушы бар. Оның әрбіріне еніп жатқан жаңашылдықты таныстыру, түсіндіру қажеттейді сала басшылары. Себебі осыған дейін рұқсат талондары тасымалдаушының атына ғана берілген. Енді автокөлік құралдарының маркасы мен мемлекеттік тіркеу нөмірі, қозғалыс бағыты және рұқсат берген тұлғаның мөрімен қолы қойылады. Тағы бір айта кететін жайт, бұл өзгертулер Евразиялық экономикалық одақ елдеріне кірмейтін көршілес мемлекеттерге шығатындарға арналған. Сонымен қатар, осы мемлекетті қызмет түрін алушыларға талон 15 күн ішінде берілсе, өзгерту күшіне енгеннен бастап, бір күнде рұқсатын алатын болды. Мұқтаждық неден туындайтын дейтін болатын болсақ, және де тасымалшы талаптарынан, және дегі де теріс қылықтар анықтала бастады. Себебі олар өздеріне және де рұқсат қағаздарын алады да, басқа неге қатысы жоқ, нысандарға немесе жеке тұлғаға ана бланктарды бере бастады. Талдықорғанда соңғы 2 жылда тіркелген автокөліктердің саны 2 есеге артқан. Шағын шаһарда көлік кептелісі байқалмағанымен олардан шығып жатқан улы газдан экология бұзылып жатыр. Тек 2018 жылы көліктен шыққан түтіннен облыс орталығында бұрын соңды болмаған жоғарғы көрсеткіш тіркеліпті. Әріптесім Алмат Хамид соңғы жылдары тіркеуде тұрған темір тұлпар мен оның табиғатқа әсері жайлы арнайы бейнематериал дайындаған. Сюжет көрейік. Күнделікті біз зымыратып мініп жүрген автокөліктің қоршаған ортаға зиянын біле бермейміз. Білсек те оған мән беріп жатқан ешкім жоқ. Көп машина болған адамдарға да зиян, ауа райына да зиян, адамдардың денсаулығына да зиян. Зиян. Не зиян деп ойлайсыздар? Газовнаш көп қой. Ескілер зиян деп ойлаймын.
Ауа ластануының негізгі себебі жанармайдың толық және біргелкі жанбауында. Оның 15% ғана автомобиль қозғалысына шығындалады, ал 85% ауаға ұшып шығады. Сонымен қатар қозғалтқышқа құятын май мен бензиннің сапасына да байланысты. Талдықорған қаласының ауа массасында көбінесе азот диоксиді басым болған. Оның орташа тәуліктік деңгейі 1,2 шектір ауалы концентрацияны құрады. Қаламызда автокөлік санының артуына байланысты азот диоксидінің мөлшері көбінесе осы шығарынды газдардан, автокөліктен шығатын шығарынды газдардан түсіп отырады ауа массасына. Ақылға салар болсақ, жаңа темір тұлпардан мұндай улы газдар бөлінбеу керек. Сонда қаламызда ескі көліктердің көп болғаны ма? Олай деуге негіз жоқ. Себебі көлік құралын пайдаланудан шығуына және жол қозғалысына қатысуға рұқсаттың аяқталуына байланысты тіркеу есебінен шығару, яғни жоюға 2017 жылы 4852, 2018 жылы 4480, 2019 жылы 3740 көлік жіберілген. Бұл көрсеткіш тек Талдықорғанда ғана, ал өткен жылы Қазақстан бойынша 35824 техника бірлігі жоюға қабылданған. Автокөліктерді есептен шығару және жою утилизация дейміз. Бұның көлемі 2017 жылы 4800-дің маңайында болатын болса, қазір кезде енді азайып келеді. 2019 жылы 3700-дің маңайында автокөлік есептен шығару жоюға жіберілді утилизацияға. Бұның бір себебі енді қазір кезде утилизацияға кететін автокөліктердің азайуы шет жақтан кіріп атқан автокөліктердің санының аздығына байланысты деп ойлаймын. Иә, сырттан кіріп жатқаны болғанымен заңдысы аз. Амалы жоқ ағайын ескіні жамап, есі шығып мінуге мұқтаж. Салдарынан экология да бұзылып жатыр. Оны бақылайтын облысымызда экобекеттер жоқ. Жоғарыда атап өткендей, Талды шаһарда соңғы жылдары көліктер көбейген. Десе де барлығы ішкі нарықта айналып жатқан автомобильдер. 2017 жылы 24000 автокөлік тіркелетін болса, 2019 жылы 39000-ға жетті. Тіркеуге алынған автокөліктердің саны. Автокөліктерді есептен шығару бойынша кішкене төменірек, 2017 жылы 19000-ның көлемінде болатын болса, 2017 жылы 19000 болатын болса, 19-шы жылы 30000-ның көлемінде. Яғни бұл жерде халық санының өсуі деп айқалады. Оған негіз жүргізуші куәлігін жаңадан алушылар қарасы көп дейді сала маманы. Өткен жылы ғана 25853 адам транспорт жүргізу құқығын алған. Көлік көлемінің көбейгенін әлеуметтің әлеуеті жақсарғаны деп ұғамыз. Бірақ қоршаған ортаға зиян келтірмеу әрбіріміздің міндетіміз. Алмат Хамид, Жаслан Шынгенже, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Мәдениеттегі реформа. Сауд Арабияда салт-дәстүр өзгере бастады. Енді ел тұрғындары музыкалық аспаптарда еркін ойнайды. Ал Ирандағы су тасқыны ел тұрғындарын әуре сарсаңға салды. Аймақта екі күннің ішінде бір жылдық жауын мөлшері жауған. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Сауд Арабиясына музыкалық аспаптарда ойнауға рұқсат берілді. Ел астанасы Эр-Рияд қаласының көшелерінен әуезді әуендер еркін естіле бастады. Ал базарларда музыкалық аспаптарды сату өскен. Қазір тұрғындарда бұрынғыдай қорқыныш жоқ. Өйткені бұл елде музыка ұят болып саналатын. Бұл қоғамдағы өзгерістерге корольдіктің тақмұрагері қолға алған реформа себеп. Мысалы, соңғы жылдары Сауд Арабиясында әйелдердің көлікті айдауына рұқсат етілді. Иран халқы су тасқынына зардап шегіп жатыр. Елдің Систан мен Белуджистан аймағын жайпап кеткен жойқын су тасқынынан әлі қалпына келе алмай отыр. Ал аман қалған мыңдаған адам бірнеше апта бойы мектептердің спорт залдары мен арнайы орталықтарында тұрып жатыр. Жергілікті билік қолдарына келгенше оларға жәрдем беруде. Алайда баспанасыз қалғандардың саны тым көп. Бүгінде бұл аймаққа тек қайықпен жетуге болады. Өйткені аймақта екі күннің ішінде бір жылдық жауын мөлшері жауған. Ал Австралия ғалымдары Қытайда пайда болған жаңа коронавирустың көшірмесін жасап шығарды. Мамандар қауіпті дерттің көшірмесін өткен жұма күні алған. Үлгіге қарап, Мелбурндағы арнайы зертханада дайындаған. Бұл жетістік вирусты анықтап, емдеуге септігін тигізеді деп отыр. Ол қауіпті дертті адамда оның белгілері байқала қоймаған кезде анықтауға мүмкіндік береді дейді. Австралия ғалымдары өздерінің жетістігін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына жібермек ойда.
Топтаманы ғаламтар ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Жас проект ең үздік жобаларға 1 миллион теңге береді. Әрі ол қайтарымсыз, сондай-ақ 5 ай бойы қаржылай қолдау көрсетеді. Алайда 2020 жыл пилоттық жоба үшін соңғы жыл. Жастар корпусын дамытуға бағытталған бағдарламаның 3 жыл ішіндегі нәтижесі қандай? Жобаға қатысқан жастар қандай жетістіктерге жетті? Тілші дайындаған бейнесюжеттен көрелік. Жас Прожек, жастар корпусын дамыту жобасы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министерлігі мен Дүниежүзілік қайта құру банкының бірлескен жұмысы. Жоба картасына 2017 жылы алғашқылардың бірі болып Алматы облысы енген. Өңір жастарының 210-ға жоқ жобасы қаржыландырылды. Биыл да жоба шеңберінде Алматы мен Қарағанды өңірінің жастары тағы да тың идеяларын ұсына алады. Конкурс начнется с 1 февраля по 1 марта. Жобаларды қабылда 1 ақпаннан 1 наурызға дейін жалғасады. 14-29 жас аралығындағы өңірде кемде 3 айдан бері тұратын азаматтар қатысалады. 3 сатылы іріктеу кезеңінен өтеді. Ең әуелі сайтта тіркеліп, жобаның негізгі идеясын ұсынады. Кейін критерияларға сай келген жағдайда грантты иеленеді. 3 жыл ішінде 2600 жоба қаржыландырылды. 9000-ға жуық жас ақшалай грантқа ие болды. Олардың қатарында талдықорғандық Нұрболат Қарабасып та бар. Ол 2017 жылы жас Прожект стартап байқауынан мүгедектер арбасына арналған электрлық құрылғыны алу үшін 1 миллион теңге грант ұтып алған. Қазіргі таңда Түркістан облысы және Алматы облысында екі жерде филиалымыз бар. Түркістан облысында жол картасы 2020-ға қатысып, 20 электроқұрылғыны алып, қазір Алматы облысы Түркістан облысында қолданыста беріп отырмыз. Бұл құрылғын саны қазір Алматы облысында 35 данасы, бізде жалпы саны 60. Кәсіпкер Нұрболаттың айтуынша, бүгінде мүгедектер арбасына арналған құрылғыға Қазақстанның түкпір-түкпірінен сұраныс түсе бастаған. Оның ендігі жоспары елдің әр аймағындағы мүмкіндігі шектеулі жандарды осындай құрылғымен қамтамасыз ету. Меруерт Қыдырбайқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Талдықорғанда қайғылы оқиға болды. Қалалық гуманитарлық техникалық колледжінің студенті білім мекемесінің 3-ші қабатынан құлап мерт болды. Облыстық полиция департамент қызметкерлерінің ақпарынша бойжеткен 2002 жылы туған Самал Елекен. Оқиға сағат таңертеңгі 9-дар шамасында сабақ үстінде болған. 17 жастағы қыз жедел жәрдем көлігімен Талдықорған қалалық көпсалалы ауруханасына жеткізілген, бірақ тіл тартпай көз жұмды. Колледж қызметкерлерінің айтуынша, марқұмның терезеден өз еркімен секіргені бейне жазбаға түсіп қалған. Алдын ала ақпарат бойынша студент өз-өзіне қол жұмсаған болуы мүмкін. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Директ Алдықорған қаласының полиция басқармасында тіркелген тергеу Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабына сәйкес жүргізілуде. Қазір куәлерден сауалнама алынды. Аталған дерек бойынша мән-жайлар сотқа дейінгі тергеу барысында анықталады. Кезек спорт жаңалықтарында. Шайбалы хоккей қыс кезіндегі әлемдегі ең танымал әрі жарыс кезінде көрермендерді көп жинайтын ойын. Қазір бұл спорт түрінен Қазақстан чемпионаты мен кубогы және халықаралық турнирлер тұрақты өтеді. Әйтсе де бұл облысымызда кенжелеп қалған спортқа жатады. Өйткені өңірде әзір мұз айдыны кешендері жоқ. Сәйкесінше кәсіби команда да жоқ. Облысымызда шайбалы хоккейге арналған төбесі жабық кешендер әзірге жоқ. Әйтсе де өңірлік спорт басқармасының басшылары бұл мәселенің тиімді жолдарын қарастырып қойған екен. Осы бойынша Алатау баурайында орналасқан аудандардың жас тұрғындары Алматы қаласындағы мұз айдындарында дайындалуға мүмкіндігі бар. Бесплатный хоккей. Қыркүйек айында 5 жастағы балалар арасында іріктеу өткіздік. Нәтижесінде шайбалы хоккейге бейімділерін таңдап алып, ойынның қыр-сырын меңгеруге үйретіп жатырмыз. Олар халық аренада тегін дайындалады. Мына жасөспірімдердің шайбалы хоккеймен айналысқанына алды 3, кейінгісі 1 айдан асқан. Қазір көпшілігі мұзда төселіп қалыпты. Конькимен жылдам сырғанап, емек таяқты қалай пайдалану керектігіне машықтанып жатыр. Гүлзәбира Әріпжанова немересін хоккейшілер үйірмесіне арнайы беріпті. Ондағы мақсаты қазақ жастары да осы ойын түрін әлемдік аренада шебер меңгере алатындығын дәлелдеу. Бұрынғы өз балаларымды кезінде бере алмағанды, енді осы немерелеріме үйретсем деп армандап, осы арманыма жетіп, сол қол қалдым. Міне бір айдай болып қалды. Әкегеніме хоккей ұл балаға жақсы, денсаулығына жақсы, шынығады. Сондықтан барамды осы хоккейге бердім.
Алматы облысында шайбалы хоккей клубы және онымен кәсіби түрде айналысатын ойыншылар жоқ. Ал әуесқой спортшылар арасында жерлестеріміз елішілік жарыстарда өздік бестіктен орын алады екен. Олардың дені Талдықорғанда жасықталады. Мәселен, ашық аспан астындағы Ербис мұз айнында аптасына 3 рет 15 адам хоккеймен шұғылданады. 20-дан 74 жас аралығындағы түрлі салада еңбек етіп жүрген мамандар. Жалпы осы жерде ойнап жүрген ме? 8 жылдан асып кетті. Өзім дене шынықтыру мұғалімі болып жасаймыз қалада. Бұл жерде енді хоккей ғана емес, бізде арасында шаңғымен де айналысамыз. Нақты көп жігіттер парапланмен айналысады. Мамандардың айтуынша, бұл спорт түрі жылдан болмаса да бірте-бірте дамымақ. Бұл бағытта бірқатар жоба сызылып, оң істер қарастырылған. Жарқын Ұланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.